Қайротан көрермен, эфирде сіз білесіз бе айдары, сіздермен бірге мен Жансая Олжабек. Жер бетінде тіршілік иелері бір-бірімен үйлесім тауып өмір сүріп жатқанның арқасында тіршілік жалғасуда. Мысалы, сіз қасқырлардың екі рет жұп қылмайтын білдіңіз бе? Топтасып өмір сүретін қасқырлардың біз біле бермейтін өздерінің жазылмаған заңдылықтары бар. Бір топ қасқыр бірге жүрген сәтте ең алдында үш әлсіз әрі ауру қасқыр алдыңғы қатарда жүреді. Егер алда бір төтенше жағдай бола қалса, алдымен солар құрбан болады. Сонымен қатар бұл үшеуі жол таптап, кейінгілердің күшін сақтап қауына ықпал етеді. Одан кейін бес еркек қасқыр келеді. Бұл негізгі топтың басы. Ал ұрғашы қасқырлар ортада жүреді. Олардан соң тағы да еркек қасқырлар болса, ал ең соңында көшбасшы қасқыр болады. Ол топтың жүру барысын қадағалап, бақылап, әрі реттейді. Сол үшін топтың артында жүреді. Қасқырлар араларындағы жұп қасқырларға құрмет көрсетеді. Олжалы бола қалса, бірінші соларға бөліп береді. Жататын жерлерінде жайлы, оңашалау жерден таңдап қояды. Мықты қасқырлар әлсіздерге қамқор болады. Ал егер де өзара заңдылықты бұзатын болса, онда олармен басқаша сөйлесуі бек мүмкін. Азияда тырна бақыт пен мәңгі жастықтың нышаны саналады. Бұл жыл қыстары жылы жақы 15 000 шақырымға дейін ұшалады. Тырналар да қасқырлар секілді өмір бойына тек бір жұп қана таңдайды екен. Геофизик Шулейкин Қара теңіздің жағасында отырып тырналардың шуын баққылаған және олардың үш бұрыш сынды фигура жасап ұшатынын байқаған. Осыдан кейін ол құстардың ұшуын зерттеген. Егер құстар бір-біріне жақын ұшса, ауа толқындары артқы құсты итереді. Сондықтан құстар ұшқан кезде ұшуына ауа толқындары кедергі келтірмес үшін баспалдақ жасап ұшады. Сонда үш бұрыш сынды фигура пайда болады. Ол жай ғана үш бұрыш емес. Мына мысалды ойлап қараңыз. Алысқа ұшатын әскерге әуе ұшақтары осылай үш бұрыш жасап ұшса, жанармайды 20%-ға дейін үнемдейді екен. Және құстар өзгерсіз ұша бермейді. Үш бұрыштың ең бұрышындағы құс белгілі уақыттан кейін үнемі ауысып отырады. Яғни шаршағасын келесі құсқа береді. Сол кезде ең аяғындағы құс келесі қатарға шығады. Ал өте әлсіз құстар сол үш бұрыштың ішінен тағы бір бөлек үш бұрыш ашып, сонда ұшады және олар алдыңғы қатарға шықпайды. Пингвиндердің де. Сүйкімді тіршілік иесі саналатын пингвиндер қанаты болса да ұша алмайтын құстардың қатарында. Олар сонысымен де ерекше. Бірлесіп өмір сүретін пингвиндердің де өзіндік себептері бар. Пингвиндер ақ қара түсі арқылы жыртқыштардан қорғана алады. Себебі осы арқылы олар жоғарыдан да алыстан да көзге шағылысып, анық көріне бермейді. Сондай ақ теңізде топпен тамақтанып, топ болып жүзу қабілетіне ие. Пингвиндердің 75% өмірі теңізде өтеді деуге болады. Құрлыққа олар тек қана жұмыртқа салып, оның жарық дүние есігін ашқан күту үшін ғана келеді. Сондай ақ олар өмір сүру үшін қалың топқа бірлесіп, бір-бірін құшақтап, бір-бірін жылытып жұмыс істейді. Пингвиндер мұзды орындарда жай ғана тұрмайды. Олар үнемі орындарын ауыстырып отырады. Сондықтан ешкім үнемі ең суық жерде шетте, және ешкім үнемі орталықта жылы жерде тұрып қалмайды. Осындай ауызбіршіліктің арқасында олар суыққа төзімді болып келеді. Иә, топтасып өмір сүру арқылы жан-жануарлар мен жәндіктер өзара үйлесімді өмір сүреді. Жалғыз қалса, олар басқа жаратылыс иелерінің жемтігі болып қалуы ғажап емес. Бастысы татулықтан айырмасын.